Қазақстан халқы бүгін тарихында 6-шы рет алғыс айту күнін атап өтеді. 2016 жылдың 14-ші қаңтарында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жарлыққа қол қойып, оған сәйкес елімізде 1-ші наурыз бейбітшілік пен достыққа, тыныштық пен ынтымаққа үндейтін алғыс айту күні деп жарияланды. Алғыс айту күні бұл ең алдымен еліміздің тыныштық пен үндестіктің өзара сенімділік пен барлық қазақстандықтарға деген құрмет көрсету. Жыл өткен сайын қоғамда алғыс айту күні бұқаралық сипатқа ие болып келеді. Алдағы уақытта да осы үрдіс лайықты жалғасын тауып, бұл мейрам халқымыздың ырыс ынтымағын арттыруға өз септігін тигізері сөзсіз. Бұл мерекен шығуына бірде бір пайда істеген біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Бұл мереке жайдан жай 1-ші наурыз болып қойылған жоқ, себебі 1995 жылы 1-ші наурызда Қазақ елінің ассамблеясы пайда болған. Бұл жерде біздің Қазақ елі ғана атап өтпейді, басқа халықтар бүкіл әлем бойынша атап өтіледі, бүкіл әлем бір-біріне алғыстарын білдіреді. Бұл мереке енді ең біріншіден Қазақстан халқын мәңгілікке біріктіруге бағытталған, және де еліміздегі барлық ұлт пен ұлысты бір шаңырақ астына топтастыратын Қазақстан халқы ассамблеясының күні. Алғыс айту күнінің мақсаты өскелең ұрпақты достыққа, бір-біріне деген құрмет пен отан сүйгіштікке тәрбиелеу болып табылады. Тірлікті мынау жаратқан табиғатқа рахмет. Бейбіт пен тыныштық сыйланған отанға мыңда рахмет. Тақырыбымызға тоздық көктемнің алғашқы күнінен бастап, Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы нөмірі 22-ші мектептің 4-ші А сыныбы күнделікті үйреншікті көйлек, жейде костюмдерін Қазақтың ұлттық киімдеріне ауыстыруды қолға алды. Яғни бір ай бойы оқушылар сабаққа қазақи ою-өрнекті киімдерді киюді дәстүрге айналдырды.